Өңірде экологиялық проблемаларды шешу мақсатында 2026 жылға дейін 44 іс-шара жүзеге асады. Оның 17-сі жергілікті бюджет есебінен қаржыландырылмақ. Әзірге аталған жоспардың техникалық негіздемесі әзірленіп жатыр. Мән-жайды аймақ экологтарымен тілдесіп келген әріптесім Нұрболат Қуантайұлы айтып береді. Алдымен өткен жылға көз жүгіртсек, былтыр аймақ кәсіп орындарының қоршаған ортаға эмиссиялар үшін төлейтін төлемі 9 миллиард теңгені құрады. Сонымен қатар экологиялық ластану көздеріне жататын 50-ге жуық кәсіп орынға тексеріс жүргізілді. Осы тексеріс қорытындысы бойынша 89 нұсқама берілді, заңбұзушылықтар және 172 әкімшілік хаттама толтырылып, штрафтар салынды. Бүгінгі таңда айыппұлдардың көлемі өндірілді. Мониторинг барысында дәл осындай ластану көздеріне жататын бірінші санаттағы 93 кәсіпорынның ресми тіркелгендігі анықталған. Айталық. Атап айтқанда өздеріңізге мәлім, бұл Ақтөбе облысы бойынша мұнай-газ саласында кәсіпорындар көбейді. Және тау-кен өндірісі бойынша кәсіпорындар ғойды. Аталған мәселелерді шешу мақсатында 2024 және 2026 жылдарға арналған жол картасы бекітілген болатын. Онда атап айтатын болса, бұл өзіміздің алға зауытында қауіпті қалдықтарды жою, Елек өзенін бормен ластандыру және Елек өзенін алты валентті хроммен ластандыру болып кетті. Өздеріңізге мына қаладағы ауадағы шығарын заттарды төмендету, сонымен қатар басқа да шаралардың бәрі қосылды. Қазіргі таңда осы бойынша біздерде табиғат реттеу және пайдалану басқармасымен бірлесіп аталған іс-шараларды бойынша керекті қаржы көлемі анықталуда. Алдағы ақпан айында өтетін мәслихат сессиясына шығарылатын болады. Мамандардың айтуынша, биыл жол картасында көрсетілген іс-шаралардың жобалық сметалық құжаты әзірленбек. Ал келер жылы аталған нысандардың құрылыс жұмыстары қолға алынады. Әрі мұндай жұмыстар аудандарда да жалғасын табады. Алға заводының жобасына толықтырулар мен түзетулер енгізіп, сол жобаны қайтадан іске асыру жобасы қарастырылған жерметтер. Және Елек өзенінің алты валентті хроммен ластану жөніндегі, соны тазарту жөніндегі жобата қаралатын болады 24 жылы. Осы тағы да жобалар кезең-кезеңмен 24 және 26 жылдар аралығында қарастырылған жол картасы бойынша. Сондай ақ көкжиде жерасты сулары кен орнына қатысты экологиялық жұмыстар да қайта қолға алынады. Айта кетейік, бүгінде мұнда көмірсутек шикізатын өндіретін 5 кәсіпорын жұмыс істейді. Олардың барлығы да бірдей қадағалауда. Департамент тарапынан осы 23 жылы 5 мекеме тексеріс жүргізілді. Сонымен қатар біздің министрлікпен және энергетика министрлігімен осы аталған 5 компанияны көкжиде кен орнындағы ұңғымалары кезең-кезеңімен тоқтату туралы жобаға бекітіліп қол қойылды. Ол жобаның 24 жылдан 32 жылға дейін, алайда осы биылдың өзінде 4 компания өздерінің 2-3 ұңғымаларын көрсетіп отыр. Алдағы уақытта осы аталған кезең-кезеңмен жою жоспары бойынша департамент қадағалап бақылау отыратын болады. Сөз арасында мамандар 3 жыл аралығында іске асатын шаралардың 17-сі жергілікті қазынадан қаржыландырылатын сөз етті. Әрі аталған бағыттағы жұмыстарға 3 миллиардтан астам қаражат қажет. Дегенмен бұл өңір экологтарының әзірге болжамы ғана. Нұрболат Қуантайұлы, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.